Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасында жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Әдеттегідей алдымен аңдатпаға шолу жасайық. Құлайғыр елді мекенінің тұрғындары мал жайылатын жерлердің қысқарғанына наразылық танытуда. Мұндағы төрт түлік малдың су ішпегеніне 5 күн болған. Сиыр су ішпегені бүгін 5-6 күн болды, 1-7 болды. Тіпті баттық ішеді, сілік ішеді. Бұл халық сүт шықпайды. Сиырын бүйтетіп менен көреді, айлалы байлап көрген. Ал енді бір сөз. Аймағымызда 36 әлеуметтік нысанды салуға 10 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Бұл жұмыстардың орындалысы жайында мәселелер облыс басшысының бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев өткізген жиында сөз болды. Жыл емтиханына биыл түлектердің 68% ғана қатысуға өтініш білдірген. Бір аптадан соң ұлттық бірыңғай тест сынағы басталады. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Абай ауданы Құлайғыр елді мекенінің тұрғындары қолдарындағы азынаулақ малынан айырылып қалуы мүмкін. 5 күн бойы су ішпеген зеңгі баба тұқымы сүт беруден қалған. Ауыл тұрғындарының айтуынша, мұндай жағдайдың орын алуына жергілікті билік өкілдері кінәлі. Олар су көзі бар жайылымдық жерлерде мал жаюға тыйым салған. Мал шаруашылығы елдің басты күнкөрісі мен табысы болғандықтан тұрғындар ауылдағы әкімдік ғимаратының алдына жиналды. Мал ашуы, жан ашуы деген құлайғырлықтардың мәселесінің мән-жайын тілшіміз біліп қайтты. Әуелхан Тұралханұлы бірнеше жыл бойы бақташы болған, алайда мынадай жағдайды бірінші рет кездестіріп отырмын дейді. 5 күн бойы су ішпеген сиырлар қазір сүт беруден қалған. Себебі ауыл маңындағы суы бар жерлерге мал бағуға әкімшілік тыйым салған. Соның салдарынан малымыз қырылуға жақын дейді. Мынау жетінек шығып тұрған жер тегінде, анау. Жетінек шығып тұрған жерге өкіметтің қалың ақшасын алып, пайдасын табу үшін халықтың қанап, оған бидай соғып қойды. Біз бидайдың үстінен жүргізіп, енді апартаманымызды суарып ала алмаймыз. Әкімнің қолынан келмейді біздің ауылдың әкімінің. Мынау жоғалжақтың істеп отырған мынау өз бір бірімен байланысты, біріне біріне берген. Осы ауылдың біткен пайызы бар анада, мына жерде. Ол жаңғыз Мәмәліптің жер емес, Мәмәліп табан ет маңдай теріне тапқан пайыз емес. Мынау халықтың пайызы мұны отырған. Сонда мына халық далада қала ма? Бүгінде мал суарылатын суаттың жолы жабылған, нәтижесінде сүт азайып кеткен. Ыстықтан тіл аузына сыймаған жануарлар жаздың күні семірудің орнына жүдеп барады. Ал әкімшілік берген жаңа жайылымды тұрғындар да, бақташылар да көңілімізден шықпайды деп отыр. Айтуларына қарағанда ол жердегі кішкене бұлақ күн қатты ысыған кезде құрғап қалады екен. Ал ауылдағы 400 бас малды енді қайда апарып суаратынымыз белгісіз дейді. Жетпейді, ол су жетпейді. Ол қадір барды бір, ол сиыр барғаннан кейін лайланып шалшық тоқпалады. Мына кісі біліп отыр, көрдіңіз бе? Бәріміз көріп отырмыз. Қазір Құлайғыр елді мекенінің бар малы тіпті бұлақ көзі де жоқ, құдықта жоқ, сусыз жерде жайылып жүр. Тұрғындар ауыл әкімінің бұлақ көздерін ашамыз деген уәдесіне сенбейміз дейді. Бір аптаға жуық уақыт ішінде сүт өнімінен айырылғандар малымыздан да айырылып қаламыз ба деп қорқады. Ауыл тұрғындарының бұл сөздерін бақташылар да қолдап отыр. Азынаулақ суға малдың шөлі қанбайды дейді. Тіпті шағын бұлаққа суаруға апару мүмкін емес екен. Біріншіден су көзі елді мекеннен 25 шақырымға жоқ қашықтықта жатса, екіншіден жылқышылар да қазір су үшін сиыр бақташылармен ерегіске дейін барған. Мы должны скот держать, а мы совхозные люди не должны лошадей держать. Держите. А? Ну держите, мы держимся, значит, мы держим. Пасти. А я-то там могу... Вы за это деньги имеете, раз их пасете. Я и налоги плачу, я и пей, из-за этого я открыла. Бұдан бөлек тұрғындар бақташының өзін де кінәлі деп санап отыр. Ал енді мына екордың егін жет болып бекіді. Сосын енді әкімет орны айдап отырып келіп, мынау әкімнің жері екен. Мынаны көрсетті, қаритас, бірақ әкімнің жері. Бірақ маған осыдан әкеп, мынаны айландырып әкеп, мына екі бұлақтан су барасын, екі бұлақтың мынау. Мынау күн қызған сайын жоқ, енді қазып шығарбаса білмеймін оны. Қай жерден су шығатынын оған мен кепіл бере алмаймын. Мынау сиыр су ішпегелі бүгін 5-6 күн болды, 1-7 болды. Тіпті баттық ішеді, сілік ішеді. Бұл халық сүт шықпайды, сиырын бүйтетіп менен көреді, айланып айланып келгенде. Тұрғындардың бұл шығын әкімшілік мамандары былай деп түсіндірді. Айтуларынша мал жайылымдарынан оларды ешкімде қуып жатқан жоқ. Бар болғаны жерді жалға беруші адам оны кенеттен есіне түсіріп өңдеуді қолына алған. Қазір кәсіпкер мал табыны суатқа өтетін жерді жауып тастаған. Сондықтан тұрғындарға басқа су көздері бар жайылымдар іздеу қажет.
Қазір көктемгі қардан еріген сулар бар. Табын малдар содан су ішет. Алайда бұл сулар маусым айында құрғап кетеді. Мен ауыл тұрғындарына бірігіп сенбілік ұйымдастыруларын сұрайым. Техника тауып берем. Бұлақ көздерін ашсын, сол кезде малда су іше алады. Осылай деп жауап берген әкім, ауыл маңында басқа да су көздері бар дейді. Тек оған бірнеше шақырым жол жүру қажет. Әзірге екі үшті мәселе шешімін табар емес. Бұдан тек қарапайым халықтың ғана зардап шегетіні белгілі. Меруерт Балкеева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда 36 әлеуметтік нысанды салуға 10 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Сонымен қатар денсаулық және жалпы білім беру нысандарына қажетті құрылыс жұмыстары да аяқталмақ. 2017 жылы үш ауысыммен оқитын сыныптар мен апатты жағдайда тұрған мектептердің жағдайы толығымен шешілуі тиіс. Бұл мәселелер облыс басшысының бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев өткізген жиында мәлім болды. Соңғы жылдары мектептердің техникалық материалды базасына назар аударылуда. Биылғы жылы апатты жағдайда тұрған 4 мектеп, 2017 жылы 1 мектеп жөндеуден өтеді. Нұрлы жол бағдарламасы бойынша Сәтбаевта 600, Қарағандыда 1200 орындық мектепті салуға 3 миллиардтан астам теңге бөлінген. Қаламыздағы Кеңдала ықшамауданында 320 бүлдіршін жаңа балабақшаға баратын болады. Сондай-ақ көз кемістігі бар 250 балаға арналған мектеп-интернат құрылысы жоспарланған. Жалпы 316 миллион теңге көлемінде Жаңарқа ауданында 150 балаға және Абай ауданындағы Құрма мектебінде 320 оқушыға арналған мектеп салынуда. Ал Жезқазғанда 320 орындық балабақша мен тірек қозғалысы қиын балаларға лайықталған мектеп-интернат Қарағандыда тұрғызылып жатыр. Шаһарымызда 5 миллиард теңгенің айналасында қаражатқа 200 адамдық көп салалы балалар ауруханасы салынады. Бүгінде елді мекендерде 27 отбасылық дәрігерлік көмек көрсететін амбулатория салынып жатыр. Ағымдағы жылы оның 24-і маусым шілде айларында қолданысқа беріледі. Емдеу мекемелері соңғы үлгідегі медициналық құрал жабдықтармен жабдықталмақ. Кейінгі уақытта ауруханаларға қайта жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Добросовестный подрядчик. Жауапсыз мердігерлер бізде 2012 жылы болды емес пе? Ондай жағдайлар енді қайталанбасын. Біз бұл нысандарды халыққа уәде берген мезгілде бәрін сақадай сай тапсыруға міндеттіміз. Әкімдер, құрылысшылар, сала мамандары, жұмыс істеңіздер. Асылбек Дүйсебаевтың айтуынша, жүргізіліп жатқан құрылыстардың лайықты салынуына назар аудару керек. Сондай-ақ сала басшыларына әлеуметтік нысандарды уақытында қолданысқа беруді тапсырды. Жаңабек Нарев, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ұлттық бірыңғай тестілеуге дейін аз уақыт қалды. Өтінімдерді қабылдау нәтижесі бойынша жылдың басты емтиханын биыл 5000-ға жуық түлек тапсырады. Қазіргі кезде оқушылар арасында дайындық жұмыстары ұйымдастырылып жатыр. Сонымен қатар мектептерде мұғалімдер қосымша сабақтар өткізіп, әрбір түлектің жеке психологиялық дайындығына баса назар аударуда. Толығырақ тілші тақырыбында. Ақжүніс Сабилаева биыл ұлттық бірыңғай тест тапсыруға өтініш білдіргендердің бірі. Қобалжуы мен қорқуы басым болса да, бой жеткен сынақты ойдағыдай тапсырамын деген сенімде. Алдын ала өткізілген сынақтарда 100-ден аса балл жинап жүрген түлек 5-ші пән ретінде биологияны таңдаған. Тіпті Ақжүніс қандай жоғарғы оқу орнының студенті атанғысы келетінін жоспарлап қойыпты. Дайындықтан осылай жоғары көрсеткіш көрсетіп, 100-ден асыратын уақыттар болады, кейде 90 болып қалады. Ол сұрақтың күрделілігіне байланысты болады. 105-110 балл өзімнен күтемін. Сабырлық, білім бәрі маңызды, сондықтан мен бәріне қол жеткізе аламын. Құндыз Балапанованың айтуынша, биология пәнін таңдаған оқушылар алдын ала дайындық сынақтарында 23-25 балдық көрсеткішке жеткен. Тіпті қате кеткен жағдайда оқушы мен тапсырманы сұрақты жан-жақты талқылаймыз дейді. Ұлттық бірыңғай тестілеуге қазір балалар шпаргалкасыз дайындалады деген ұстаздар 8-ші сыныптан басталатын дайындық сынақтарының жыл өткен сайын күрделене түсетінін айтады. Жыл бойы жақсы көрсеткіштерге қол жеткізіп жүрген оқушыларымыз алдағы уақытта тапсыратын аталмыш сынақтан сүрінбей өтеді деген сенімдеміз дейді. Соңғы 5 жылда бізде уже 100% көрсетіп отырмыз. Орташа бал менде 24-25 көрсетеміз. Қазіргінің өзінде де байқау тест тапсырмаларынан біз 22-23 балды көрсетіп отырмыз. Біз үнемі дайындаламыз, бізде қосымша сабақтарымыз бар. Қосымша сабақтарымызға қарамай біз бос уақытымызда балалар өзімізге келіп, үнемі дайындықтың үстіндеміз.
ОБТ қарсаңында мұғалімдермен, ата-аналармен және мектеп түлектерімен ақпараттық түсіндіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұдан басқа электронды жүйені пайдалана отырып, онлайн тест нәтижелеріне талдау жүргізіледі. Бұл әрбір оқушының нәтижелерін талдап, жеке картасын әзірлеуге, оның қателіктері мен кемшіліктерін көрсетіп, жеке-жеке жұмыс істеуге мүмкіндік береді. Жыл бойы бізде 30-ға жуық сынама тестілеу өтті, онлайн түрінде өтті. Біз әртүрлі тест орталықтарынан алып тестілеу өткіздік. Енді алғашқы бетте бастаған беттегі көрсеткіш орташа болғанмен, қазір оқу жылының аяғындағы көрсеткішті салыстырмалы түрде алғанда әлдеқайда алдыға жылжығандығымыз байқалады. Енді ұлттық бірыңғай тестілеуде оқушыларымыз одан да жоғары көрсеткіш көрсетеді, биіктен көрінеді деген ойдамыз. Айта кету керек, биылғы жылы мектепте тәмамдағалы отырған 7000-ға жуық түлектің тек 68% ғана тест тапсыруға өтініш білдірген. Яғни 5000-ға жуық түлек қана тестілеу сынағынан өтіп, болашағы үшін тер төгетін болмақ. Қалған 2000-нан астам оқушы мектептерде мемлекеттік емтиханмен шектелмек. Ал ұлттық бірыңғай тестілеу биыл 3-ші маусымнан басталады. Меруерт Балкеева, Назерке Нұрлан, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Аздаған жарнамалық үзіліске кезек берейік, біздің арнамыздан алыстамаңыздар. По данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Хабарымызды жалғастырамыз. Автожолдардың сапалы болуында кәсіби мамандардың рөлі зор. Аймағымызда білікті мамандар даярлау алға қойылған мақсаттардың бірі. Қарағанды техникалық университетінің студенттері облысымыздағы аса маңызды саналатын жолдардың салынуын өз көздерімен көріп, жұмыс барысымен танысуға мүмкіндік алды. Мемлекеттік нұрлы жол бағдарламасының аясында еліміздің аса маңызды жолдарын қайта қалпына келтіру ісі қолға алынған. Облысымыз бойынша жалпы ауданы 93 шақырым болатын жолдың 66 шақырымы цемент бетонмен қапталады. Студенттер алдымен сағатына 180 тонна бетон шығаратын асфальт бетон зауытына барып, өндіріс орнының жұмыс барысымен танысты. Они, конечно, при Мұндай шаралар студенттердің теориялық білімдерін жетілдіріп нығайтады. Олар көзімен көрген соң, университет қабырғасында алған білімдері түсінікті болады. Олардың автожолдарды салудағы үрдісті көзбен көрулері оқу бағдарламасын тереңдеп түсінуге өте маңызды. Одан кейін Батпақты мен Баймырза елді мекендерінің арасындағы жолдарды бетонмен қаптау ісін студенттер өз көзімен көрді. Кезең-кезеңмен орындалатын жұмыстармен танысты. Мамандар 25 жылға дейін шыдас беретін жолдардың жасалуын студенттерге түсіндірді. Мен осы техникалық университет даярлап шығаратын мамандарға көңілім толады. Олар кез келген жұмысты бірден алып кетеді. Жұмысқа келген 3-4 айда бірден үйренісіп, білікті бас маман болып шығады. Сонымен қатар студенттер Руадзайм, Скриптон, Пенетрон сынды инновациялық технологиялық жабдықтармен танысты. Мамандар алдағы уақытта осындай шараларды өткізу тағы жоспарда бар дегенді айтады. Асыл Қайырқызы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда білім грантын ұтып алушылар көбейе түсуде. Айжан Ахметжанова әлемдегі үздік 3 оқу орнының бірі Принстон университетінің грантына ие болды. Назарбаев мектебінің түлегі Америкадағы университетке қала құрылысы инженериясы мамандығы бойынша түскен. Бойжеткен Нью-Джерси штатында орналасқан атақты білім ордасында тегін оқуға мүмкіндік алған тұңғыш қазақстандық. Айжан оқу орнына қабылдану үшін 3 жыл бойы дайындалыпты. Сондай-ақ математика, физика, ағылшын тілдерінен емтихан тапсырып, қиын сынақтардан өткен. Енді жерлесіміз ақштағы университетте 4 жыл тегін оқиды. Болашақ студент ғылым докторы болып, елімізде құрылыс саласын заманауи үлгіде дамытуды армандайды. Бізде 40 градус суықтықты көрсетіп тұратын Астанада келісті ғимарат салу қиын. Сондықтан осындай қиындықтардың жауабын шешкім келді. Мен Қазақстанда ханшатыр секілді үлкен ғимараттар мен біздің климатымызға қолайлы ауыл салғым келеді. Келешекте елімізде осы саланы дамытсам деймін.
Өзге де жаңалықтар жөнінде. Қарағандыда жылдың үздік медбикесі анықталды. Құрметті атаққа қаламыздағы нөмірі бірінші емхана медбикесі Марина Астрейка ие болды. Жеңімпазға облыс әкімінің тағайындаған арнайы сыйақысы тапсырылып, біліктілікті көтеру курсы бойынша Финляндияға бір аптаға тегін жолдама берілді. Бүгінгі таңда халық денсаулығының жақсару үшін бірқатар шаралар атқарылуда. Олардың бірі орта және кіші медицина мамандарын дайырлау болып табылады. Жыл сайын медицина қызметкерлерінің кәсіподағы және Шарапат қоғамдық бірлестіктері мен Қарағанды медицина колледжінің басшылығы ең үздік маман атауы бойынша сайыстар ұйымдастырып отырады. Биылғы жылы медбикелер күніне орайластырылған байқау үш кезеңнен тұрады. Қатысушылар бірінші кезеңде өздері дайындаған бейнероликтері арқылы таныстырылып, өнерлерін көрсетсе, екінші кезеңде тәжірибелік қабілеттерін шыңдады. Онда олар науқастардың қандай аурумен ауыратындығын сипаттап, диагноздарын қойды. Сынғанда, қатты ауырғанда, қан кеткенде қалай орау керектігін көрсетті. Олардың кәсіби деңгейін көтеру біздің міндетіміз. Жалпы дүние жүзінде 10 мыңнан астам аурудың түрі бар. Сондықтан енді аурудың 10 мыңнан астам түрі болатын болса, сонша біз күтім жасау керек оған. Әр түрлі еміс шараларын жасау керек. Осының бәрін білу үшін біздің ортабы мамандар тек қана медицина колледжін бітіріп кеткеннен кейін емес, жалпы әр уақытта өзінің деңгейін көтеріп отыру керек. Осылайша шараны ұйымдастырушылар өңірдегі медбикелердің кәсіби біліктілігін арттырып, өзара тәжірибе алмасуларын мақсат тұтқан. Байқау шеңберінде қалалық және облыстық емдеу кешендік ұйымдарының медбикелері сынына олардың тәжірибелі әріптестері төрелік етсе, көрермендер қолдау білдірді. Ойлаймын, бұның енді үлкен мәні бар, шыңдалады мамандар. Сондықтан осының барлығына үлкен дайындықпен келіп, бүгін көреміз. Әр аймақтан келген 13 орта медицина қызметкерлерінің ішінен бірінші орында қаламыздағы нөмір бірінші қалалық емхана медбикесі Марина Астрейка жеңіп алды. Меруерт Балкеева, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облысымыздың орталық мешіті 150-ге тарта аз қамтылған отбасыға көмек көрсетуге дайын. Мешіт қызметкерлері қайырымдылық жәрмеңкесін ұйымдастырды. Бірінші мәрте өткізілген шараның негізгі мақсаты көп балалы отбасылар мен жетім балалардың қажеттілігіне көмек жинау. Жәрмеңкенің алғашқы күні халық белсенділігі жоғары болды. Жәрмеңкеде қаражат сауда-саттық арқылы ғана емес, қызмет көрсетумен де жиналды. Күрестен спорт шебері Ермек Мұхамеджан қазақ күресіне қатысып, бірінші орынды иеленді. Осы текте шаралар жыл сайын емес, ай сайын өткізіліп тұрса деген ниетін білдірген Ермек ұйымдастырушыларға алғыс білдірді. 8 жылдан астам уақыттан бері қазақ күресімен айналысып келе жатқан облыстық құраманың балуаны мұндай жиындардан қалмай, өз үлесін қосып жүретінін де айтты. Бұл шараға қатысқаныма қуаныштымын. Бұл шара жылда өтіліп тұрса деген ойдамын. Бұл әрине қайырымдылық шарасы және жетімдерге көмек көрсету сондай мақсатында жасалып жатқан шара. Мен де өзімде атсалысып және де бүгінгі күресте бірінші орын алдым. Қайырымдылық жәрмеңкесіне атсалысушылар қолдарынан келген көмекті көрсетіп жатыр. Бірі көрпе тігіп сатса, енді бірі дәмді ас пісіріп, тағы бірі зергерлік бұйымдарын сатып қол ұшын беруде. Солардың бірі Мансұр Уәли Ахметов. Ол Қырғызстаннан арнайы әкелген денсаулыққа пайдалы шөптерден жасалған дәрі-дәрмектерін сатуда. Мансұр жәрмеңкені ұйымдастырушыларға риза екенін және осындай қайырымдылық шарасының жиі болып тұрса деген ниетін де жасырмады. Ол үшін баршамыздың бұл үрдісті қолдап қатысуымыз керектігін де айтты. На бүгінгі ұйымдастырылып жатқан шара Қарағанды облыстық орталық мешіт пенен зекет қорының және мынау қыздар жағынан жастар ұйымының бірлесіп ұйымдастырылып жатқан шара мынау бірінші маусым балалар күніне арналған. Сол күнге арнайы арналған бүгін мынандай қайырымдылық жәрмеңке шарасын ұйымдастырып отыр. Бұл жерде сатылған заттың түскен қаражатты, яғни толық сол отбасылардың үйлеріне жетімдерге, балаларға жеткізіледі. Бұл шара бірінші рет ұйымдастырылып өткізіп отыр. Енді біз ойлаймыз, арман қарай жалғасын табады деп. Екі күнге созылатын жәрмеңкенің әлеуметтік аз қамтылған жандарға берер пайдасы мол. Себебі одан түскен пайда ораза айының қарсаңында жағдайы төмен отбасыларға таратылмақ. Сауапты іс жасау әрбір мұсылманның парызы дейді мешіт қызметкерлері.
Жаңабек Наров, Назерке Нұрлан, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Апта соңына келіп түскен айшықты ақпараттардың ретіміне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 420649 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Аман сау болыңыздар.